Байсағатова Жанар Аскербек қызы, Өскемен қаласының тұрғынымын. Менің бауырым Байсағатов Айдар Аскербекұлын 3 қаңтар күні Өскемен қаласының республика алаңында тұрған мезетте ешкім болған жоқ, ешқандай митинг болған жоқ кезде өз бетімен Фейсбуктан тікелей эфир жүргізіп тұрған жерінде 10 адам ешқандай опознавательный знаксыз удостоверение көрсетпей бірде бір сөзге келместен қол аяғым байлап матап бұрап наручник салып машинаға ұрып соғып алып кетті. Машина менен олар оны УВД-ға Қабанбай Батыр 152-ге әкелген. Сол 10:30-нан түнгі 11-ге дейін ұстаған сол жерде. Сол жердегі сотрудниктер Мадиев, Шотпанов, Даутханов, Жансейітов, Хамитов деген 5 адам ешқандай формасыз удостоверениені көрсетпей менің бауырыма азап жасаған. Ол азаптары дубинкамен соққан, қылқындырған, қол әдейілеп ішкі құрылыстарынан, арқасынан, омыртқасынан, басынан соққан. Соның салдарынан қазіргі кезде қолының саусақтары жұмыс істемейді, басы ауырады, ішкі құрылыстары әсіресе пах пенен бүйрегі қатты ауырады. Біздің бірнеше қайтара экспертиза жаса дегенімізге қарамай, ешқандай экспертиза жасалмай отыр. Тек қана визуалды экспертиза жасағылары келет, ондай экспертиза уже жарамайды. Оны міндетті түрде медициналық жағдайда, медициналық аппараттармен МРТ, УЗИ сияқты экспертиза жасау керек. Менің бауырымды 3 қаңтар күні 488-ші бап административтық кодекстің 7-ші бөлігіменен 10 күнге соттаған. 3 қаңтар күні Стахановада ұстаған. 6 қаңтар күні жаңадан жасалған сотпенен сотрудниктерге денсаулығына зақым келдірді деп 380-ші қылмыстық кодекстің бабымен 3-ші бөлігі 1-ші пунктісімен 2 айға жауып отыр. Қазір 1 айға ұзартылды. Осы 2 айда ешқандай да тексеру следственный эксперименттер жүргізілген жоқ, экспертиза жүргізілген жоқ. Және де біздің адвокаттың менің өзімнің обращением бойынша бізге ешқандай да видео берілмей отыр. Сергектің де іші сыртындағы мысалы зданияның барлық айғақтарды көрсететін видеорегистратордың бірде бір видеосы берілмей отыр. Және де бір айта кететіні сол 5 сотрудниктің оған жасаған азаптарын сол жердегі отырған бастықтар Кисанов және Мула полковник деп айтады өзі, сол жердегі полковник Мула, солар ешқандай жаңағы өздерінің подчиненныйларына тыйым салмаған, сол азаптарына куәгер болған немесе бірге жасаған оны ешқандай тыйым салмаған. Және де экспертиза, медициналық сараптама жасағанда Кондради деген эксперт бауырымның барлық жарақаттарын жазбай, бауырымның айтқан ана іш киімінен алып шыққан шаштарына, міне қараңыз, нанды жазыңыз деп айтқанына, ты мне не указывай, мен я сама знаю, что писать деп жауап берген. Және де тек қана қолындағы наручниктен қалған іздерін ғана жазған болатын. Сонымен қатар, міне қазіргі кезде СОБР қылмыстық кодекстің 110-ші 2-ші бөлігі 4-ші бөлігіменен применение пытки деген қылмыс жасап отыр. 146-ші статья, 192-ші статья бойынша менің бауырыма зиян келтіріп отыр. Және де следователь Ақылғалиева Сақанов екеуі 412-ші статья қылмыстық кодекстің привлечение заведомо невиновного к уголовной ответственности жасап отыр. Және де ол жерде болған соттардың барлығы да заңсыз өткен, бауырым оған қатысудан бас тартқан, өйткені сотта не адвокат, не прокурор болмаған.
Сонымен қатар, қаулыда жазылған прокурор, судья, следователь 414-ші қылмыстық кодекстің бабымен заведомо ложное заключение под стражу жасаған, бауырымды екі айға қамап ұстаған. Ал жаңағы айтып өткен бес сотрудник Мадиев, Шотпанов, Даутқанов, Жансейітов, Хамитовтар қылмыстық кодекстің 110-ші статьясы 115-362, 146-130 статьялары бойынша физическое, психологическое применение пытки, угроза убийством, пытка, клевета, превышение должностных полномочий деген қылмыстар жасап отыр. Ал эксперт осы қылмыстық кодекстің 420-ші бабымен заведомо ложные показания эксперта деген қылмыс жасап отыр. Кисанов және полковник со жердегі басқармадағылар непринятие мер за незаконные действия подчиненных жасап отыр. Енді қазіргі кезде бауырымды және де басқа да заңсыз осы митингке қатысты деп құдаланып отырған азаматтардың барлығын босатуды талап етемін. Және де ешқандай себепсіз екі ай бойы кімнен сұрамасаң барлығы да тергеу жұмыстары жүргізілген жоқ дейді. Сондықтан тергеу жұмыстарын тездетіп бітіріп барлығын шығаруды талап етемін. Сонымен қатар медициналық экспертизалар, видеокамералардағы жазбаларды ешкімге де бермей отыр, немесе жасалғандарын жойып отыр қазіргі кезде. Мысалы, судмедэксперттердің өздеріне барып, адамша қалай нақты болды, солай жазыңыздар деп айтқанның өзінде бізге қысым жасалады ғой деп мысалы жауап береді. Оның өзі барлық заңсыздықтың барлығы болып жатқан, былықтың барлығы осында болып жатқан біледі, көрсетеді. Сонымен қатар айтқым келгені, мына қарапайым халық зар елеп жүрген күндіз-түні осы сезонның жанында түн үшінен бастап, сағат түнгі 12-ден бастап кезекке тұрамыз. Түн үшінде қақаған аязда барлығымыз жан-жақтан тек қана Өскемен емес, Семей, Шығыс Қазақстанның жан-жағынан келіп, Зайсаннан, Катоннан жан-жақтан келіп адамдар өзінің кезек алуға ертеден тұрады. Және де мына СИЗО-да да көптеген қылмыстар жасалып атыр, көптеген адамдардың берген передачыларын, киімдерін, заттарын жеткізбейді екен. Енді ол жеке өздерінің шағымдары бойынша мен өзім арыз жазып, сол жеткізбеген заттардың табылып, бауырыма берілуін талап етіп, соны добилась. Енді сіздерге көп рахмет, әділдік болсын.